Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri, ve ahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli, emma ba'd. Kadir mendi jamaat, bugünkü vağızımız zamanımızdın derti bolgan kumar oyunu jayında bolmaq. Kumar oyunu jayında Allah Ta'ala Kur'an Kerim'de katan hüküm bergen. Birinci kezekte kumar sözünün mağınasına toxtalsak, kumar sözü Arap tilinde de kumar, el-kumar dep koldanıladık. Alayda Allah Ta'ala Kur'an Kerim'de meysir sözümen koldanğan. Kumar oyunu barşanızga mälim, jeñil tabıs, jeñil jolmen keletin tabıs bolup esepteledi. Sol sebepten de Allah Ta'ala Kur'an Kerim'de kumar oyunun mäysir, jeñil jolmen tabılğan tabıs retinde osı mağınanı beru maksatında mäysir sözünün koldanğan boluğu kajet. Allah Ta'ala Kur'an Kerim'de kumar oyununun haram ekendigine mınanday hüküm beret. Maide suresinin 90-cı ayatında "Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezîne âmenû. İnnemel hamru vel meysiru vel ansab والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Мағынасы, ey иман келтіргендер, Аллаға жүрекпен сенгендер, расында мас қылатын ішімдік және мәйсер құмар ойыны және тігілген тастар және бал ашатын оқтар, бұлар шайтанның амалдарының қатарындағы нәжіс болып саналады. Бұл істерден аулақ болыңдар, бәлкім жеңіске жетерсіңдер дейді. Байқасаңыз, құмар ойынын ішімдікті бал ашу және пұтпарастарды Алла Тағала шайтанның амалына теңеген. Şeytanın amalı neydi? Birinci amalı neydi onun? Bizge jek görünüştü bolğan. Allah Ta'ala Adam aleyhisselamdı jaratıp, periştelerge jäne ibliske sajde et degen kezde sajdeden bas tartkan edi. Jek görünüştü amalı. Odan keyingi amalı tura joldağı Allah'ın pendelerin tozaq yoluna bastau edi. Bayqasañız, kumar oyunun da Allah Ta'ala sol şaytanın osınday amaldarının qatarına jatqızıp otur. Endişe kumar oyunun oynağan adamın amalı ne närsege teñ dep oylaysız? Ulamalarımız Allah Ta'ala şaytanın amalına kumar oyunun teneu arkılı kumar oyunu ülken künelerden katarına jatatındığın bildirdi deyip aytadı. Ülken küneler, el-kabair. Allah Ta'ala şaytanın amalına teneu arkılı bunu kumar oyunun haram etken bolsa ulamalarımız bu kumar oyunun haram boluğunun hikmeti jayında ne aytkan eken? Ulamalarımız kumar oyunun haram boluğunun hikmetin ikige bölüp karastırgan eken. Birincisi, kumar oyunu köpşilikke ziyanı bolgandıktan. Ekinci hikmeti sol kumar oyunu oynaushının jeke basına katıstı, den sağlığına katıstı ziyanı bolgandıktan haram yetilgen boluu kerek деп айтқан екен.
Сол хикметтеріне тоқтала кетсек, көпшілікке тиетін зияндары. Алла Тағала Құран кәрімде сол Мәида сүресінің 91-ші аятында إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة. شيطان بل أعمالдармен сендердің араларыңда душпандық түскенін қалайды деп бір хикметін атап кеткен. Міне ғұламаларымыз айтады, ең бірінші құмар ойынынан келетін зиян бұл адамдар арасындағы душпандық. Құмар ойынын ойнаған адам, мысалы, картада немесе басқа да автоматтарда немесе басқа да казиноларда ойнау арқылы қасында бірге ойнап жатқан ол ұтылып қасындағы адам жеңетін болса, ұтатын болса, сол кісіге деген дұшпандық пайда болады. Себебі еңбекпен, маңдай терімен тапқан табысын оңай жолмен қолды етіп алды. Содан кейін оған дұшпандығы пайда болады екен. Келесі зиянының бірі бауырлар арасындағы сенімсіздікті тудырады екен. Бір-біріне деген сенім сипатын кетіреді екен. Құмар ойынын ойнау кезінде баршамызға мәлім, ол құмар ойының ішінде арамдықтар көп болады. Қулықтар, айлалар пайдалана отырып, ойнаушы адамды барынша көбірек ақша жеңілгенін мақсат етеді сол құмар ойынын ойнатушылар. Сол себептен көптеген әділетсіздік себебінен адамдарға сенімсіздік пайда болады екен. Адамдарға сенімсіздік. Және тағы үлкен апаттарының бірі бұл мінез құлықты бұзады екен. Расында құмар ойынын ойнаған адам, құмар ойынын ойнау үшін маңдай терімен тапқан ақшасын жұмсауды көздемейді. Көбіне оңай жолмен табылған ақшаны жұмсағанды қалайды. Біреуді қалай алдап қарызға ақша алып кетсем екен. Немесе ұрлық жасау секілді ойына жаман ойлар келе бастайды. Ата анасын алдап ақшасын алып қойып жатады. Осы дүниеде ең үлкен арсыздықтардың бірі баршамызға мәлім атанаға қарсы шығу. Атанаға қарсы шығу ең үлкен күнә болатын болса, ең үлкен арамдықтың бірі сол атанаға жасаған арамдық болуы керек. Атананы алдап, мен оқуыма ақша жетпей жатыр. Немесе, мен біреуге қарыз болып қалып едім. Немесе, біреудің бұйымын сындырып қойған едім, енді орнын толтырып төлеп беруім керек деген секілді өтірік сөздермен атанасын алдап, оңай ақша табуға тырысады. Осылайша адам баласының мінез құлқы бұзыла бастайды екен. Және құмар ойынның зияндарының бірі жер бетінде күнәнің көптеп таралуына жол ашады екен. Расында казино сол секілді көптеген құмар ойыны ойналатын жерлер, олар көп күнәлер жасалатын жерлер. Жаңағы алдыңғы хикметінде айтып кеткендей, сол құмарды ойнау үшін біреудің малын тартып алады. Немесе біреуге зорлық-зомбылық жасайды. Немесе бірге ойнаған бауырларын, немесе өзінен кіші інілерін сол құмар ойын ойнау үшін маған табыс тауып бер, ақша әкеліп бер деген секілді басқаларды күнәға итермелеу секілді әрекеттерге барады. Күші жететін адамдарға әрине. Міне, жер бетінде күнәнің таралуына да үлкен септігін тигізеді екен құмар ойыны.
Келесі бір хикметі адам баласы өзі күнәға үйір болып қызығып тұрады екен. Күнә жасауға қызығып тұрады екен. Құмар ойнаған адам көп жағдайда анаша немесе арақ ішкен халде ойнайды. Ол сол арақты ішіп алып бармайды. Құмар ойынын ойнаған кезде өте қатты уайымға салынады. Ұтылып қалмасам екен. Мына жерде табысқа жетсем екен деген мақсаттармен қатты уайымға салынады. Сол уайымын жеңу үшін арақ ішеді. Немесе сол уайымын жеңу үшін анаша шегеді. Осылайша адам баласы өзіне қатысты күнәларды толтырып жүктей береді екен. Аллах сақтасын. Келесі хикметі адамның өзінің ден саулығына қатысты зияндары болады екен. Сол себептен де құмар ойыны харам болған деп ғұламаларымыз тұжырымдаған екен. Оның біріншісі жүрек аурулары. Құмар ойынын ойнайтын адам көп жағдайда жүрек ауруына ұшыраған адам болады. Жүрек ауруы деген не? Имам Ғаззали тазалық кітабында тазалықтың түрлерін атай келе жүрек тазалығын атап кетті. Жүрек неден тазарады? Жүрек көре алмаушылық, біреуге деген жек көрініштілік, қызғаныш. Сол секілді өзгелерге жаман ой, бұлардың барлығы жүректен туындайтын нәрселер екен. Жүректегі лас нәрселер екен. Немесе жүректің кір болуы ол адам баласы күнәға белшеден батып кеткен жағдайда. Алла Тағаланы өте аз зікір етіп күнәға көп барған адам. Себебі баршамызға мәлім, Алланы қанша аз еске алатын болса адам, ол соншалықты күнәға көп үйір болады. Ал қаншалықты Алланы көп еске алатын болса, соншалықты күнәдан алшақ болады. Себебі Алла Тағаланы еске алудың ең үлкен жолы ол намаз. Ал Алла Тағала Құран Кәрімде инна салата танха анил фахша вал мункар деп. Расында намаз адамды жамандық, арсыздықтан аулақ етеді, тыяды деген. Міне, осылайша кім Алланы көбірек зікір ететін болса, ол күнәдан соншалықты алыс болады. Енді зікір етпеген адамның жүрегі кір болады. Сол жүрегі кір, жүрегі ауру адамдар осы құмар ойынына шалдығады екен. Құмар ойынына шалдыққаннан кейін ол жүрегінде ауру одан бетер көбейеді. Себебі қасындағы бірге ойнаған жолдасы миллиондап ақша ұтып алуы мүмкін. Сол кезде оның жүрегінде не пайда болады? Әлгі бауырына деген қызғаныш. Ол неге ұтады, мен неге ұтпаймын? Немесе жүрек ауруы ол дүниеге деген махаббат. Дүниеге деген махаббат. Ол құмар ойынын ойнау кезінде көптеген ақшаға ұтылады. Отылған кезде мен соны қайтадан қайтарып алуым керек деп өз-өзін қинап қайта-қайта сол құмар ойынына барғыштай беретін болады. Міне, осылайша адам баласы жүрек ауруына да шалдығып қалуы құмар ойынның кесірінен болып жатады екен. Және заманымызда осы дәуірімізде ең үлкен қасіреттердің бірі өз-өзіне қол жұмсау. Адам тығырықтан шығар жол таппаған кезде сол мәселелердің барлығынан, проблемалардың барлығынан құтылу үшін бір ғана жол бар деп ойлайды. Ол өлім деп ойлауы мүмкін. Мен өлсем осы проблемалардан құтыламын дейді. Жоқ, ол керісінше сол проблемалардан одан да орасан зорына жолығады. Сол күнәләрі үшін, сол қарыздары үшін Алланың алдында кешірім таппай қалуы мүмкін.
Себеби Алла елчиси саллаллаху алейхи ва саллам айтады: "Гуфира лиш-шахиди куллу занбин илля-дайн". Шахид болган адамдын бүкүл күнөлөрү кеширилет, бирок карызы кеширилмейт дейт. Бирок карызы кеширилмейт дейт. Карызды өтөмөйүнчө кеширилмейт деген сөз. Ал кумар оюнуна түшкөн адамдар кандай кыйындыктарга дошор болуу мүмкүн? Арине, бирөөлөрдөн карыз алып, кумар оюн ойноп, отулуп, энди карызын төлөйтүн акча таппагандыктан содан сол маселеден, сол проблемадан чыгатын жол издеп, сол маселенин чечими өлүм деп табуу мүмкүн. Ал Алланын алдында шахиттин өзү карызынан кеширим ала алмаса, ондай күнөхар калайша алуу мүмкүн? Мынекей, өлүм өз-өзүнө кол жумсоо секилди амалга да душар эдетин осы кумар оюнунун кесирлери болуп табылат. Бауырлар, бул кумар оюну бизге тек гана бул осындай кыйындыктарга душар этип гана коймой, бизди маскүнөмдүккө душар этет экен. Маскүнөмдүк, биз маскүнөмдүк деген кезде арак ичип жүргөн адамды мас деп ойлойбуз. Анаша чегип жүргөн адам. Бул жерде башка да маскүнөмдүк бар экен. Уламаларыбыз зерттей келе кумар оюнунун өзүнө тән маскүнөмдүгү бар экен. Биз өзүбүз да көрүп жүрмүз. Кумар оюнун ойноп жүргөн бауырларыбыздын түр алпети, жүрүс-турусу башка дени сау адамдардын жүрүс-турусуна мүлдөм уксамайт. Олардын жүрүс-турусу мүлдөм башка. Мас адам деп секилди, мас адам бекен деп ойлоп каласыз. Ишип алган ба деп ойлоп каласыз. Өткөндө бир жигит келип, "Мен палинче жерге баруум керек эт, мен медресе окугум келет, мен Сарагашка барып медресе окугум келет. Маган акча бересиз ба?" деп сурап келди. Содан кийин бир бауырыбыз, "Имам, сизге бир нерсе, бир сурак койсом боло ма?" деп булай карай алып кетип, бул жигит ана жерге барып автомат ойнойтун жигит, кумар оюнун ойнойтун жигит. Ар кашан бауырларга үстүп намазкан бауырларыбызга келип медресени айткан кезде биз сенип каламыз го, мынау динин окуйун деп, дин окуйун деп жүр экен. Осындай аракеттерге де баратын кийбир кандастарыбыз бар. Мине бунун баарлыгы маскүнөмдүктөн. Мас адам не истеп, не коюп жатканын билмейт. Типти мас адам байкасаңыздар мешитке келгиси келип турат. Ишип алган адам дал сол секилди динди колдонгусу келет. Кумар оюнун ойнаган адам да мешитке келип өзүнүн кумар оюнуна каражат табуудун оңой жолу осу экен деп ойлоо мүмкүн. Бул да маскүнөмдүктөн. Шайтандын арбауына мас болуп калат экен. Алла Таала бизге осу кумарлыкты тыйым салуу аркылуу көптөгөн жакшылыктар каалады. Байкасаңыздар, Алла Таала бизди өзүнүн нуруна бастагысы келет. Себеби Алла Таала Куран Каримде айтады: "Алла Таала пенделерин надандык караңгылыгынан нурга карай бастауды каалайт. Ал шайтан Алланын нурунан надандык караңгылыгына карай бастауды каалайды" дейт. Биз Алланын досу болууга тийисбиз. Алланын досу эмес, керисинче шайтандын досу болгон адамдар эндеше кимдер? Шайтандын амалына серктес болгондор. Алла Тааланын элчиси саллаллаху алейхи ва саллам өз сөзүндө булай айтпады ма? Ким кай каумга уксагысы келсе, ал сол каумдан болуп эсептелет. Энди биз шайтандын амалдарын аткаргымыз келип, сол шайтандын амалдарына үйүр болатын болсак, кыяметте биз кимдер менен бирге тирилмекпиз? Арине,
Егер қай қауымның амалына қызығып, сол қауымға қарай жақын жүретін болсақ, сол қауыммен бірге тірілуіміз әбден мүмкін. Біз әрине Алладан үмітімізді үзбейміз. Онымен қатар үрейімізді де жоғалтпауымыз керек. Мен жарайды бүгін ертең бір жыл ойнайын осы құмарлықты, бір жылдан кейін тоқтап Аллаға тәубе етемін деп өз-өзін алдаған бауырларымыз болса, олар әбден қателеседі. Себеп кейбір ғұламаларымыздың сөздері бар екен. Алланың осы дүниедегі азаптарының бірі сіз күнә жасасаңыз, соған азап жаза ретінде тағы алдыңыздан күнә шығарып қояды. Тағы алдыңыздан күнә шығарып қояды. Сол күнәні көрген кезде сіз тәубені ұмытып кетуіңіз мүмкін. Бір күні Ибіліс қатты айқайлайды. Сонда жындардың барлығы жиналып келіп, жағдайды сұрағанда, бүгін аят түсті Мұхаммед пайғамбарға. Енді адамдар істеп жүрген күнәлеріне тәубе етіп, мойындап, Алладан кешірім сұраса, оларды Алла кешіріп, жәннатына кіргізеді екен. Енді біз мақсатымызға жете алмайтын болдық дегенде, жындар ақылдаса келе, біз адамдарға мал-мүлікті дүниені әдемі етіп көрсетеміз, олар тәубені ұмытып қояды дейді. Расында мен міне құмарлықты қоям деген кезде қасыңыздағы жолдасыңыз 500 мың теңге ұтып алса, тағы да үмітіңіз ашылады сол жаққа қарай. Себебі шайтанның алдауы осылай, қасыңыздан тағы көрсетеді. Алла Тағала Құран Кәрімде не деді? Фаджтанибу. Одан аулақ болыңдар. Аулақ болыңдар, яғни бұл іске жоламаңдар дейді. Бұл істі атқармақ былай тұрсын, жоламаңдар деген мағананы білдірген. Себебі шайтанның айласы сан қилы. Шайтанның алдауына оңай түсіп қалуыңыз мүмкін. Ендеше қорытынды жасайтын болсақ, бір күні Табук шайқасынан оралып келе жатып, Алла елшісі бір мұсылманды көреді. Ол Алла елшісіне келіп, қолын беріп амандасады. Қолын беріп амандасқан кезде қолы сүйелден қатып қалған. Жағдайды сұрағанда әлгі мұсылман Алла елшісіне былай дейді. Бұл қолдардың қатып қалуы қиын жұмыс істегенімнен, ауыр жұмыстар істегеннен дейді. Сонда Алла елшісі жымиып, әлгі кісінің қолын ерніне апарып, сүйіп айтқан екен. Алланың алдындағы ең құрметті қол міне осы қол деп айтқан екен. Біз оңай жолмен табысқа кенелеміз деп ойласақ, әлгіндей дәрежеден мақұрым қалып қоюымыз мүмкін. Алланың алдында қандай жақсы іс болсын, оны жеңіл санамауымыз керек. Себебі имам Ибн Хаджар Ал-Асқалани айтады, жақсылықтың еш қайсысын жеңіл санамаңыз, себебі Алла Тағала сіздің қай амалыңызға риза болатынын білмейсіз ғой дейді. Себебі бір пенде қақсып шөлдеген итті суарумен Алланың ризалығына кенеліп жәннатқа кірді емес пе? Күнәнің қайсы бірі болмасын, оны жеңіл санамаңыз. Себебі Алла Тағала қай күнәңізге ашуы түсетінін білмейсіз. Себебі Имам Муслимде келген хадисте бір әйел мысықты аш қою арқылы Алланың ашуына ұшырап тозақтық болды емес пе? Қараңыздаршы, ал енді шайтанның амалына теңеу жасалған құмар ойыны бізді қандай дәрежеге түсіретінін ойлаудың өзі қорқынышты. Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам бір сөзінде өз еңбегімен тапқан табыстан тәтті азық жоқ деген екен. Өз еңбегімен тапқан табыстан тәтті азық жоқ деген.
Себебі Дауд алейхиссаламның өзі өз еңбегімен табыс тауып азықтанып отыр демес пе деп айтады екен. Бұл құмар ойыны адамдар арасында бұзақылықты тарататын болса, біз Алланың ризалығын қаласақ, алайда құмар ойыны менің өз басыма ғана қатысты емес пе деп ойлап құмарлыққа баратын болсақ, ол қателесеміз. Себебі құмар ойыны жаңағы жоғарыда айтылғандай, сіз баста жеке басыңыз үшін барасыз, жеке дара барасыз, бірақ сол арқылы басқа бауырларыңызбен дұшпандық тауып аласыз. Біреуден қарыз сұрайсыз, біреуді алдайсыз, біреуді арбайсыз, біреуден тартып аласыз. Сол амалдардың себебінен жексұрын боласыз. Сол жексұрындық себепті өз өзіңізге қол жұмсау секілді амалға барып қоюыңыз осы амалдан келіп шығады деп ғұламаларымыз анық ашық айтып қойған екен. Және сол жамандықтардың ішінде қазіргі таңда өз көзімізбен көріп отырған мысалдарымыз адамдар өз отбасынан, бала-шағасынан айырылып қалып жатыр. Отбасымен ажырасып кетіп жатыр. Себебі сол құмар ойыны кезіндегі сәтсіздігін кегін кімнен аларын білмей әлгі адам өзінің отбасының ішінде ұрыс шығарып, сөйтіп өз отбасынан айырылып қалған жағдайлар көп деп көріп жатамыз. Алла Тағала бүгінгі уағыздан сіздерге насихат нәсіп етсін. Себебі Алла Тағала кімді жақсы көрсе, оған діндегі түсінігін ашады дейді. Ал енді бүгінгі уағыздан араларымызда құмар ойынын ойнайтын бауырларымыз болып, жоқ, ондай емес деп отырған бауырларымыз болатын болса, біліңіздер, шайтан сіздерді азғырып отыр. Себебі Алла Тағала Құран-Кәрімде Алла пенделерін надандық қараңғылығынан нұрына бастағысы келеді. Ал шайтан сіздерді нұрдан надандық қараңғылығына бастағысы келеді дейді. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين